Қоғам дамып, қол өнерге қатысты технология жаңара түскенмен, шын шеберлер дәстүрлі әдістер арқылы ең жақсы өнім жасаудан жаңылған емес. Қарағандыға іргелес жатқан Шахтинск қаласының тұрғыны Ермек Кәрім без ағашты керекке жарататын хас шебер. Қытайдан келген қандасымыздың қолынан шыққан бұйымдарға жұрттың ықыласы ерекше. Шебердің жасаған заттары Наурыз мерекесінің де ажарын аша түсуге үлкен септігін тигізіп отыр. Әрі қарай Руслан Нұрланұлы айтып берсін. Қымыз құятын тегене, саптаяқ, піспек, ет тартатын астаулар мен ұлттық аспаптардың Ермек бүгінде түр-түрін жасайды. Аттың ер тұрманы мен әбзелдерін де әдемі етіп әзірлейді. Қытайда жүргенде атасынан да, арқа сүйер ағасынан да көріп өскен осы. Сөйтіп жүріп ержеткен қандасымыз Тарбағатай аймағы Түрбілжің ауданындағы қол өнершілер колледжінен арнайы білімді алған. 2006 жылы атамекенге көшіп келген беттегі кездескен қиындықтардан салы суға кетіп жеңіле салған жоқ. Шағын шеберханасын ашты, содан бері міне кәсібін сәтті дөңгелетіп келеді. Ағаштан негізі ағаш күреп, бәрін үйдегі астау нан илейтін деген сияқты. Сондай бәрін осы үйде атам ағашпен шотпен шауып істейтін негізі. Содан көріп өстік кішкене кезімізден. Басында қызығушылық болды негізі осы. Содан бастып, содан ақырын-ақырын кішкене сосын негізі қазір енді табыс көзін айналып жатыр енді ақырындап. Ермек көбіне бұйымдар мен аспаптарды қайың ағаштан, әсіресе оның берік безінен жасайды. Нәзіктікті, образды ойлау мен аса ұқыптылықты, темірдей төзімділікті бойына жастайынан сіңірген шебердің қолынан шыққан әрбір дүние ерекше. Осының бәрі араласып келіп ұсынылған әдемі затты көпшілік қолма қол сатып та алады. Ермек бауырымыздың себатқа мына қол өнері мынау өте әдемі, өте қазақтың әгі ойы өрнегімен салынған ет табақ. Құда табақ, кіші табақ, күйеу табақ, қыз табақ, қуырдақ табақ дейді, 5-6 түр табақтарын жасалып жатыр. Өркенің осы мен домбыралар да істеп жатыр. Осылайша тіршілік етіп жатқан бұл отбасының мүшелері өздерін жұмыссызбыз деп санамайды. Ермек шот шауып жүрсе, үйдегі жұбайы Ардақ шот қағып табысты есептейді. Қол өнерден ол кісі де кенже емес, көрпе құрап кесте тігеді, моншақтардан түрлі заттар жасайды. Мұның барлығы қаржылай кіріс, үйдегі үш баланда бағып қағуда. Қысқасы, ерлі зайыптылар жастығына қарамастан бас болып, көпке үлгі етер шаңырақ қайналған. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбетұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.